21 жастағы жаттықтырушы жігіттің комада жатқанына бүгін 18-ші тәулік. Ол 17-ші желтоқсанда Ақтөбе Болгарка Шұбарқұдық тас жолында болған апатта басынан ауыр жараланып, облыстық көпбейінді аурухананың жансақтау бөліміне жатқызылған болатын. Облыстық көпбейінді аурухананың нейрохирургия бөлімінің меңгерушісі Мақсұт Оражановтың айтуынша, Астана қаласынан білікті нейрохирург Серік Ақшолақов келген. Дәрігердің айтуынша, әзірге жас жігіттің жағдайы туралы алдын ала болжам жасау мүмкін емес. 17-ші желтоқсан 2022 жылы Богословка трассасында болған жол апатына науқас санитарлық авиация бөлімімен әкеліп, осы БСМП-ға, отделение реанимацияға келіп салынды. Түскен әзіріне жағдайы өте ауыр, еш жоқ, комада болып. Бүкіл обследованиесі осы отделениеде өткізілді. Бірнеше рет телемедицина арқылы ұлттық нейрохирургия Астанадағы нейрохирургтармен консультация алып, бүкіл емдерін, шараларын бірге қолдандық. Ана аптада, өткен аптада Ақшолақ профессор, академик келіп, реанимацияда қаралып, бүкіл нұсқауларын бәрі берілді. Жағдай ауырлығы бүгінгі таңда, ол жаңағы өзінің диагнозына сәйкесті. Бас ми, мойын омыртқа жұлын соғылуы, спинальный травматикалық шокқа байланысты. Қазіргі таңда жағдай ауыр, бірақ қалыпты. Емін. Ал облыстық балалар ауруханасында емделген 8 баланың 6-уы жаңа жыл қарсаңында үйлеріне жіберілген, қалған 2 бала әлі ауруханада қалады. Тұрақты, қанағаттандырлық, шағымдары жоқ, ең қабылдап алып жатыр. Тамақ бәрі жалпы жағдай, көңіл бәрі жақсы. Реабилитацияны қажет пе? О, реабилитация, иә, содан кейін үйге жібереміз, үйге жатып сосын келеді ғой біздерге. Бір айдан кейін, екі айдан кейін реабилитация. Еске салсақ, 17 желтоқсанда Шұбарқұдық кентінен облыс орталығына волейболдан жарысқа мектеп оқушыларын алып келе жатқан көлік аударылып, бір бала сол жерде жан тапсырды. 10-12 жастағы 8 бала түрлі дене жарақаттарын алды. Ал балалардың жаттықтырушысы басынан ауыр жараланып, әлі комада жатыр. Апатқа ұшыраған Toyota Истима көлігінің 32 жастағы жүргізушісі осы оқиғаға жалғыз кінәлі ретінде қамауда отыр. Аида Кәтіржанқызы, Жасан Жұбай, Тәулік.